Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда алаяқтық фактісіне байланысты жыл басынан бері қанша дерек тіркелді? Бұзақылардың көбіне құрбаны кім болады? Қарағандыдағы Қазавиаспектр зауыты алғашқы ұшақты шығару мерзімін тағы кейінгіге шегерді. Осыдан 2 жыл бұрын есік ашылған әуе зауыттың ұшақ шығаруына бұл жолы не кедергі болды? Бүгін облыс басшысы Астана қаласында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің алдында есеп берді. Аймаққа жақында ғана келген басшы жыры бітпеген бес оба мен су астында қалған көкпекті үшін тағы сұрақ астында қалды. Қарағандыда алаяқтық фактісі көбейді. Тіпті бір аудандық прокуратурасының өзінде жыл басынан бері 700-ге жуық факті тіркелген. Ал осыдан бірнеше күн бұрын қаламызда өзін әкімшілік қызметкерімін деп таныстырған азамат зейнеткерлердің 50 мың теңгесін жымқырып табанын жалтыратқан. Алаяқтар 80-нің бесеуіне шыққан Лилия Глухованың үйіне осыдан 3 күн бұрын келген. Өзін қалалық әкімшілік қызметкерімін деп таныстырған ер азамат тіпті жалған құжаттарын да көрсетіпті. Шаһарымызда мемлекет тарапынан зейнеткерлерге арнайы көмек көрсетіліп жатқанын мәлімдеп, қажетті арыз да жазғызған. Девальвация денег будет. Ол көп сөйлеп есік алдында тұрып алды. Ойымда ештеңе жоқ. Шалыма қағаз бен қаламсап беріп бір нәрселер жазғызды да, содан девальвацияға байланысты сіздердің үйлеріңіздегі ақшаларды тіркеу керек деді. Көмектесемін деп пысықсыған азамат сөз суыртпақтап амияндағы тірнектеп жинаған ақшаларының нөмірлерін планшетіне тіркей бастапты. Артынша өзгеде тұрғындарға девальвацияны хабарлауды сендірген ол сол бойы ізін суытқан. Иланғыш қарт санаулы минуттарда алаяқтың амиянымнан зейнетақымды алып кеткенінде байқамадым дейді. Ал істі тергеуге білек түріп кіріскен аудандық прокурорлар екі қылмыскердің біреуі ғана ұсталғанын айтады. Қазіргі таңда аталған дерек бойынша екі белгісіз басында белгісіз болған тұлға қазір анықталып, тергеу абақтасына жабылған. Аталған дерек бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Осы тектес жағдай жыл басынан бері облысымызда алғашқысы емес. Мәселен, тура 2 ай бұрын ғана Теміртаулық 90-дағы қарияның 900 мың теңгесі әккі алаяқтардың қалтасына кеткен еді. Бірақ бұзақылардың жалған қызметін құзырлы орган өкілдері былтырғы жылға қарағанда азайды деп өздерінің жұмысына оң баға беріп отыр. Кемегеннің өзінде жыл басынан бері бір аудандық прокуратурада алаяқты фактісімен 700 қылмыс тіркелген. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы Қазавиаспектр зауыты алғашқы ұшақты шығару мерзімін тағы кейінгіге шегерді. Фермер екі ауыл шаруашылығы ұшағын 1 қазанда шығарамыз деген кәсіпорын басшылығы әуегеменің нақты қашан дайын болатынын айта алмай отыр. Осыдан 2 жыл бұрын елбасының тікелей қатысуымен ашылған Қазавиаспектр зауыты әлі күнге дейін бірде бір ұшағын шығармады. 846 миллион теңге несие берілген жоба жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қолдау тапқан еді. Кәсіпорын басшылығы ұшақтың шығарылу мерзімінің ұзартылуын әуе кемесінің негізгі жұмыстарын жасауға үлгермей жатқанымен түсіндіреді. Әзірге Қазавиаспектр өкілдері жұмыстардың қашан аяқталатынын дөп басып айта алмай отыр. Тек алғашқы ұшақты жаңа жылға дейін шығарамыз деген сөздерінен таймайды. Ауыл шаруашылығы ұшағын зауыттан шығару уақыты бұдан бұрын да бірнеше рет шегерілген. Ол кезде кәсіпорын Ресейдің Қазан қаласындағы фирма МВН серіктестігімен жасалған келісімшарттар орындалмай отырған алға тартқан болатын. Айта кетейік, әуе зауытының Татарстандағы фирма серіктестіктері Қарағандыдағы Қазавиаспектр МВН фермер ұшағын заңсыз ұстады деп полицияға шағым түсірді. Астана қаласында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бұқаралық ақпарат өкілдерімен тікелей эфирде брифинг өткізді. Өңіріміздің жай-күйі жөніндегі сұрақтарға жауап берген аймақ басшысы әр саладағы жеткен жетістіктерді жіктеді. Сонымен қатар шоқтығы биік индустрияландыру картасы бойынша атқарылған толағай табыстарды топшалады. Тікелей эфирде өткен брифингте аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековке көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойған журналистер қауымы мардымды жауаптарын алды. Әкімді сұрақ астына алған әріптестеріміз осыдан бірнеше ай бұрын су тасқыны орын алған көкпектің де жайын назардан тыс қалдырмады. Тіпті жыр әлі де бітпеген бес обаның да базы қашан таусылар деген маңызды мәселелерді тізбектеді. Өңіріміздегі сан ұлғайған кадрлық өзгерістер мен жемқорлық жайы да қарастырылды. Сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің басты сұрақтарының бірі былайша болды. Елбасы сіздің өңірге барған кезде Сарыарқа экономикалық арнайы аумағында жоспарланған 53 жобаның 2-і ғана жүзеге асты деп сын айтып кеткен екен. Сол жағдай түзелді ме? Рахмет. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің өңірімізге келгеніне 3-4 айдың жүзі болса да аймағымыздың тыныш-тіршілігін жақсы меңгергендігін көрсетті. Қойылған сұраққа қарымды ақпаратпен толыққанды жауап берді. 53 жоба сонда
іске қосылады деді кезінде жоспар құрылғанда. Оның бүгінгі таңда екеуі қосылды. Енді осы жылдың аяғына дейін тағы біреуі қосылады. Сонымен биылғы жылы үшеуі болады. Журналистердің қойған сұрақтарының ешбірі де жауапсыз қалмады. Тіпті облыстағына жақындағана отырған әкім Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық республикалық арна тілшілерін шешімін таппай тұрған мәселелерге бірге баруға шақырды. Мақсат Бесенаев, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Тарихымыздың бір параға тың және тыңайған жерлерді игеруге 60 жыл. Осыған орай облыстық мұрағат қызметкерлері ауыл шаруашылық ардагерлерімен бірлесе отырып жаңа кітап шығарды. Бұл баспада тарихи құжаттар мен сурет, жеке мұрағаттар тіркелген. Шараның басты мақсаты қалың жұртшылыққа тың және тыңайған жерлерді игерудің міндеттерін ашып көрсету мен тарихты жастарға дәріптеу. Өткенін білмегеннің келешегінен күтер үмітте шамалы. Бұл осы кітапты шығаруға атсалысқан ағайындардың басты нақыл сөзін айналған. Облыстық мұрағатта ашылу рәсім өткен тың игеру тарихтың алтын беті кітабы 20-шы ғасырдың 50-ші жылдарында елде астық тапшылығы айқын байқалғандағы көрінісінен сыр шертеді. 1953 жылы 31 миллион тоннаға жетер жетпес алынған астық халыққа жеткіліксіз болды. Мал шаруашылығында жағдай мәз емес болатын. Сондықтан кеңес үкіметі дағдарыстан шығудың жолы тың игеру деп тұжымдаған болатын. Сонымен кейбір аудандарда тың және тыңайған жерлердің есебінен астықты дақылдар егістігінің көлемін кеңейту көзделді. Бұл сол заман көрінісінен туындаған кітап дейді мұрағат қызметкерлері. Тың көтерудің Қазақстанға қаншалықты пайдасы мен залалы болғаны жөнінде аз жазылған жоқ. Біз бұл жерде осы мәселенің басқа қырына тоқталып көрмекпіз. Ескі мұрағаттарды жинап, жинақ ретінде шығарып отырмыз. Атап айтқанда 130 құжат қағаздар мен 132 ескі фотолар бар. Әрине жастарымыз алып оқиды деген ойдамыз. Себебі бұл жөнінде әр адам кеңінен білген жөн. Кітаптың ашылу рәсіміне бірнеше ауыл шаруашылық ардагерлері қатысып, өткен заманның өзекті кезеңін ой елегінен өткізді. Сағадат Дүйсебеков те осы кітаптың жарық көруіне өз үлесін қосқандардың бірі. Тарих беттерінен ойып тұрып орналған тың игеру жылдары жақсы да жаман жағымен мәңгі ұрпақтың жадында қалмақ дейді ауыл шаруашылығына еңбек сіңген ардагер. Көп шаралар істелді. Алғашқы дәріде қиын болды. Сапқоздар құрылғанымен де техника келгенімен де жергілікті жерде үй деген сияқты аурухана, мәдениет үйлер деген сияқты жағдайлар болған жоқ. Көбісі палаткада тұрып, барақтарда тұрып жұмыс істеді. Бірақ тез арада алғашқы еңбектің нәтижесі шығып, сапқоздар байи бастады. Тың және тыңайған жерлерді игерудің 60 жылдығына арналған кітаптың өз оқырманын табарына сенімдіміз дейді басылымның баспадан шығуына мұрындық болғандар. Әрине тарих тағылымын тізбектеп, жадымызда сақтау әрбіріміздің азаматтық парызымыз. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный.
Өңіріміздің талантты шеберлері асыл тастар мен алтын күмістен жасалған зергерлік бұйымдарын шебер көрмесінде халық назарына ұсынды. Халық тарихындағы белді азаматтар пайдаланған көне заттарды бүгінгі көзқараспен жеткізуді білген қолөнер шеберлері сатылымнан түскен қаржының бір бөлігін қайырымдылық қорына аударуды жөн көріпті. Үш күнге созылатын игі шараны көзбен көріп қайтқан тілші баяндасын. Таң сәріден бастау алған шебер көрмесіне өз туындысын ұсынғандардың ішінде Ермек Кәрім де болды. Қазақ құндылықтарды өзіндік пікірде ой елегінен өткізе білген шебер ұста жасаған бұйымдарының басым бөлігін ұлттық ыдыс-аяқтарға арнапты. Тіпті қолдан құйып қойғанда істеген заттардың ішінде 19-шы ғасырда қолданылған асат аяқтары мен табан табақтары да бар. Қолдан істелген ағаш табақтар мынадыр, қайыннан істелген. Қолдан істелген бұдар қайын, таза қайын. Сосын тостағандар бұдар бәрі қайыннан істелген. Бұл таза экологиялық таза ыдыстар бұдар. Көрме залына алтынмен апталып, күміспен күптелген жүзден астам бағалы бұйымдар қойылған. Көздің жауын алатын қымбат жәдігерлерге көз тігушілер де көп болды. Көркемдік кемеліне келтірілген ердің ертұрманы кемер белдік пен хас батырдың қолындағы қылышта ешбір жанды бейжай қалдырмады. Бұл көрмеде қазақтың қыз-келіншектеріне арналған әшекей бұйымдарға да ерекше көңіл бөліпті. Осы бір керемет көрменің өткізілуіне мұрындық болып отырған Наталья Шевцованың айтуынша, бұл шара қалтасына қарап көсілетін қарапайым халыққа да тиімді көрінеді. Көрме өте қызық өтуде. Мұнда көне бұйымдардың түр-түріне қарап, қазақ халқының мәдениеті мен салт-дәстүріне қанық боламыз. Ал асыл тастар мен алтын күмістен жасалған заттар еліміздің бақуатты мемлекеттігінің айғағы. Көрмеде кез келген талаптанған қолөнер шебер қарастырылып, 20-дан аса өнер иесінің туындысы қойылған. Бағалары да сатып алушыларға қолайлы. Көрмеге қатысушы талант иелері өз дүниесінің өзгенікінен ерекше болу үшін барынша тырысқандары байқалды. Қымбат әрі күрделі мәнермен дайындалған дүниелерге қарап тамашалауға келгендер қарасы көбейіп, шынымен де өнерлі жандардың еңбектеріне таңдай қағысып жатты. Солардың бірі Айгерім Рахымжанова да өз ойын былайша білдірді. Қазақтың көне ыдыс аяқтар мен бұйымдары осында шеберлердің арқасында жастардың жадында сақталып келеді. Бағалары да көңілге қонымды, аса қымбат емес. Маған ұнады. Әсіресе астаулар мен шөміштерді сатып алғым келіп тұр. Кез келген қонаққа келгенде дастарханға қоюға болады. Өйткені ұлттық ыдыс аяқтар қашанда бағасын жоймайды. Сырға Сақина қызықтауға келген қыз-келіншектердің көпшілігі алтын алып кетпесе де дорбалары бос қайтқан жоқ. Бұл зергерлік көрмені қарағандылықтар үш күн бойы тегін тамашалай алады. Өнерді бағалай білетін, тың туындыға тамсана білетіндер мұндай іс-шарадан қалыс қалмаса анық. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірлік даму министрлігінің және жергілікті атқарушы органдардың қолдауымен әр облыста кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтары ашылды. Өз ісін ашқан адамдарға бизнесті жүргізудегі түрлі аспектілерді меңгеруге бағдар беретін дәл осындай орталық қаламызда да жұмыс жасауда. Аталмыш мекемеде болып қайтқан аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков жұмыс қарқынмен танысып, бизнес өкілдері үшін тиімді тұстарды сарапқа салды. Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы бір терезе тәртібінде өңіріміздің тұрғындарына тегін ақыл-кеңес беру мақсатында құрылған болатын. Бүгінгі таңда бұл орталыққа ден қоюшылар саны арту үстінде. Ғимаратта тек қана ақыл-кеңестен бөлек кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік қолдауы жөнінде ақпараттар да жеткізіледі. Бұдан басқа қолдау тауып кәсібін ұлғайтқысы келгендердің құжаттарын толтырып, тиім тұстарын таңдауға мүмкіндік береді. Дөңгелек үстел басына жиналғандарға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков болашақ жобалардың барынша жүзеге асуын баса айтты. Аймағымыз бойынша кәсіпкерлердің бизнесін әрі қарай дөңгелетіп, барынша кеңейту басты міндет. Әрине, маркетингілік жоспар отандық нарықты бағдарлауға бағытталып отыр. Мүмкіндігіміз жететіні анық. Тек қана уақыт ұтымдылығын жоғалтпауымыз керек. Әрбір жобаның басты екендігін айтқым келеді. Алда тұрған істерді айқындап, шешімін табуға жет. Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы бизнес өкілдеріне дайын өнімдерді сатуға да қол ұшын бере бастады. Көптеген кәсіпорындар бұл бастаманың шарапатын көріп, халықтың әл-ауқатының артуына өзіндік септігінде тигізіп отыр. Осы салада өзіндік қолтаңбасын қалдырып жүрген Талғат Әбілда облыс әкіміне алда тұрған жоспарларды тізбектеді. Моноқалаларды дамытуда 122 миллион теңге игерілді. Оған шағын несиелік ұйымды да анықтап қойдық. Абай, Шахтинск, Жезқазған қалаларында осы қаржы айналымға түспек. Жыл соңына дейін аяқтамақпыз. Соңғы комиссия отырысы мен сіздің бұйрығыңыздан соң бұл мәселе толыққанда қорытындыланатын болады. Жиын соңында аймақ басшысы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың экономиканы дамыту бағытында қойған міндеттерін жүзеге асыруды тапсырды. Сонымен қатар ақыл-кеңестік жұмыстарға ниеттенуші кәсіпкерлер қатарын барынша арттыруды жүктеді. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Мемлекеттік қызметкерлерге жаңа технологиямен жұмыс істеу әдістері бойынша облыстық Нұр Отан партиясы филиалының ғимаратында аймақтық семинар өткізілді. Онда кадрлардың персоналын басқарудың заманауи үлгісін шетелдік және еліміздің мамандары қатысушыларға түсіндіріп берді. Шаран облыстық сала басшылығы ұйымдастырды. Семинарға аудан қала әкімшіліктердің өкілдері мен 100-ге жуық маман қатысты. Жиын барысында Еуропадағы жобасының шешуші сарапшылары өз тәжірибелерімен бөлісті. P-Direct Нидерланды корольдігінің кадрлық үдерістерін орталықтандыру мен стандарттауға арналған үкіметтік ұйым. Голландиялық P-Direct жобасы тәжірибе ретінде Еуропада жүргізілуде. Жаңа жоба әр елдің заңына, менталитеті мен қаржысына қарай жүзеге асады. Біз бұл семинарда Нидерланды мен Австрияның қызметтік істерін жүргізуде жоғары деңгейде жеткен жұмыс жобасын қалай жүзеге асыру жолдарын түсіндіреміз. Қазақстандық мемлекеттік органдарда кадрлар ісін жетілдіру бойынша е-қызмет жобасы қағазбастылықтан арылуға, бюрократиялық үдерістер жойып, автоматтандыруға және қызметке іріктеу байқауының ашықтығын қалыптастырады. Жаңа бағдарлама табысты жүзеге асса, халықаралық тәжірибеге сай кадрлардың біліктілігі жоғарылайды. Все государственные служащие региона уверены. Барлық мемлекеттік қызметкерлер бұл жобаға сеніммен қарау қажет. Елімізде жаңадан еніп жатқан е-қызмет жобасы кадрлардың қызметін дамытып, жаңа үрдіс пен модернизациялық үлгілердің жүзеге асуына ықпал жасайды. Аталмыш бағдарламаны іс жүзінде қолдануға 4,5 миллион евро жұмсалады. Халықаралық бастама кадрлардың әлеуетін көтеріп, балдасқан ақпараттық жүйені сараптамадан өткізеді. Кадрлардың біліктілігін арттыру еліміздің де өркендеуіне жол ашпақ. Жаңабек Нарф, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Өз дертіне шипаз деп Израильға аттанбақ болған Нияз Сүндетәлиевтің қоры толуда. Оның бәрі қайырымды жандардың арқасы дейді жас жігіт. Естеріңізде болса, 2 жыл бұрын терезеден абайсыз құлаған азамат омыртқасына зақым келіп, мүгедек болып қалған еді. Міне, Нияздың да дала көрмей, таза ауада серуендемегеніне 2 жыл болған. Тек үздіксіз емнің арқасында қолдарына ғана жан бітіп, өмірге құштарлығын оятты. Сол мүмкіндік арқылы жас жігіт планшет, ұялы телефонды еркін қолдан алады. Нияздың қайғысын теледидар арқылы естіген жұртшылық оған барынша қол ұшын созуын тоқтатқан емес, әртүрлі қайырымдылық акцияларын ұйымдастырып, қоғаммен бірге араласуға оның да құқығы бар дегенді алға тартты. Оның аяққа тұрып кетуге үміт аз болса да, қайырымды азаматтар Израильдағы ең атақты дәрігерлерден ем қабылдап, ең болмаса арбаға отырса деген ниетпен барын салуда. Шетелдегі ем 6 миллион тұрады, қазір жас жігітте 2 миллион ғана. 2 жыл ішінде Ниязға арналып қайырымдылық түрде флешмоб концерттер үздіксіз өтті. Жалғанның жақсы адамдары осы сенбі күні де тағы флешмоб ұйымдастырды. Я хотел поблагодарить всех тех людей, которые откликнулись на мою беду, которые постоянно принимают участие в акциях всевозможных. Это был и благотворительный концерт, и фотосессии, и флешмоб, и вот совсем недавнешняя акция в крупном магазине города. Вот, люди действительно в Караганде очень помогают. Қала тұрғындарының назарына 24-ші қазаннан 2-ші қарашаға дейін үнді халқының жәрмеңкесі өтеді. Шаһарымыздың орталығындағы Абсолют Қазақстан дүкенінің 3-ші қабатындағы жаппай сатылымда нәзік жандылардың әшекейінен бастап, күзең тондары мен ара балдары төмен және тиімді бағалармен сатылуда. Жәрмеңке уақыты да шектеулі. Үнді заттарының керуені 1 аптаға созылады. Мынадай әшекейлермен толған жәрменке сөрелері әрбір қала тұрғындарын елең еткізбей қоймайтын анық. Үнді жәрменкесінде түрлі төсек жабдықтарымен мына суыққа арналған бас орамалдарда сатылымға қойылған. Дәл 1 аптаға созылған төмен баға жәрменкесінің уақыты да шектеулі көрінеді. Үнді жәрменкесінің менеджері мынадай қайталанбас естелікке тастан ағаштан жасалған дүниелер де бар дейді. Сегодня первый день открытия. Бүгін жәрменкенің алғашқы күні. Біз Абсолют Қазақстан дүкенінің 3-ші қабатындамыз. Барлық қарағандылық тұрғындарды таңертеңгі сағат 10-нан кешкі сағат 8-ге дейін күтеміз. Сатылымға қойылған әр тауардың сапасы жоғары, ал бағасы төмен, сондықтан келіңіздер. Үнді көрмесін тамашалауға келген тұтынушылар аталған көрменің тиімділігі зор дегенді айтады. Жәрменкенің біреуін жібермеген қала тұрғыны Атина апай үнді шайын да алып үлгерген көрінеді. Енді жәрменкенің болып тұрғанына қуаныштымыз. Халық міне бүгін Абсолют магазиніне үнді товарлары келіп сауда жасап жатыр. Міне халық өзі таңдаған товарларын алып жатыр. Мыналар енді міне тәпішкелер нағыз бұлғардан жасалынған. Міне терлетпейді аяқты. Алуға болады. Бағалар бәрі ойдағыдай баға. Енді шай алдым. Үнді шайын.
Жәрменгеден ағыш шыттан жасалған түсек төсеніштері де тиімді бағамен қала тұрғындарына арнайы әкелінген. Мұнда әшекелердің өзі табиғи тастардан жонып жасалынған. Келіңіздер төмен бағамен қойылған. Тауарлардың сатылымы тек 2-ші қарашаға дейін созылады. Абсолют Қазақстан дүкені 3-ші қабат. Айман Сағатай, Олжас Қаббас, Бақтияр Аспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ресейдің солтүстігінен ығысатын суық циклон салдарынан облысымызда сынап бағамы 17 градусқа дейін төмендейді. Бүгін түнде қарарласқан жаңбыр жауып, тас жолдар көктайғаққа айналады. Осындай күн райы айдың аяғына дейін созылады. Ал 31 қазаннан кейін ауа райы плюс 2 градусқа дейін жоғарылайды деп болжануда. Қазгидромет мамандары жүргізушілердің абай болуын сұрайды. Жақын тәулікте облысымыздың батысында ауа райы минус 2-ден минус 7-ге дейін барса, орталығында минус 7-ден минус 12 градусқа дейін төмендейді. Ал оңтүстігінде тіпті минус 17 градусқа дейін суытады. Қар мен жаңбырдың салдарынан жолдарда көктайғақ болады делініп отыр. Қазір ауа райы бір қалыпты, бірақ таңертең аздап аяз болады. Сонымен қатар кейбір жерлерде сынап бағамы минус 17-ге дейін төмендейді. Мұндай суық күндер 3 күнге созылады деп күтіледі. Арнамыздың тілшілері бүгінге дайындаған арнайы жаңалықтар рет осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырып қаңыздар. Мен өздеріңізге қоштасамын, амандықта жүздескенше қайын.